Автомойкадағы өмір Алматы. Көп көзінен ереусі жатқан мына көлік жуу кешенінде 6 адамның өмірі өтуде. 2 ана, 4 бала. Баланың ең кішкентайы 3 айлық бөпе. Көз ашқаннан көргені тек қана сыз жер, су, көлік. Неліктен мұндай жағдайға түсті? Бүгінгі бағдарламада дәл осы мәселені даудамай шешуге тырысамыз. Саламатсыздар ма? Сіз осында істеп жатырсыз, иә? 15 жылдан бері. Бір баламен сіңлісі автомобильге келді. Келді, баратын жерлері жоқ. Бұның өзінің тапқан ақшасы, сімесі бар, памперсі бар, балашасын жейтін тамағынан артылмайды. Содан бұл жер әрі сер, суық, балаға да өзіміз ауырып қаламыз. Суықтықтан сізден көмек сұрадық. Мен естуім бойынша әкесінің қылығы дұрыс емес деп ойлаймын. Өйткені әр адамның бала шағасы өз отбасында тұруы керек. Бұлардың аналары қайтыс болғанына өзі бір жарым жыл болды. Қайтыс болған папам өзгере бастады, бізге деген көңілі суы бастады. Сондай жағдай. Керек қылмайды, аузына сол кетіндер кетіп. Басында айтатын, бірақ бетіп қуып шығады деп ойламадым ол кісіні. Түн бере қуып шыққан? Таңғы сағат 5:30 ма сол уақытта қуып шыққан ғой. Сол 6-10 бірге, 5-10 бірге қуып шыққан. Менің екі қызым мен балам бар, сестренкам екі қызы бар, сол 5-10 қуып шыққан. Басқа баратын жер жоқ па? Жоқ, өткен қазір квартирам көп баламен ала алмайды, только 2 ақ қадам ғана болды. Басқа квартира көрдім, іздестерін алмайды. Иә, қымбат, осыны көп баламен ала алмаймыз деп отыр. Сол үшін осы жерге тұруға келді, басқа апаратын жерім жоқ. Дәл қазір сіздер қандай көмекке мұқтажсыздар? Квартира керек, үй керек, балалар тұрады, үй керек. Сол жағдайымен сіздерге хабарласам. Үші бармаған почти бір апта болды. Кеше иә, пятницадан бері сабаққа барған жоқ бұл балалар деген. Почти міне бүгін пятница ма, бір апта болды сабаққа бармағалы. Өз кешеден бастап звондап жатыр мұғалімдер. Альбинаның жасы 30-да, сіңлісі Айгерім 20-дан енді асты. Жер жәннаты Жетісудың қыздары. Алайда оларға қазір ауылға кері қайту жәннаттан бұрын тозақ болып тұр. Біздің бағдарламада заңсыздыққа жол жоқ десек те, адамгершілік деген әр адамда болуы тиіс. Бұл мәселені біз соңына дейін шешіп, енді мұндай жерде енді қандай да бір өзіміздің көмекті тигізуге дайынбыз, иә? Ал енді көрсетесіз ба? Естіңіз, жүріңіз көрсетесіз. Саламатсыз ба? Бұл менің сестренкам. Мына кішкентай қыз бен ана қыздың анасы. Амал жоқ, мен бала шағам келгеннен кейін бізге босатып берді. Басқа не істейсіздер осы жерде? Тек қана төсек тұр. Болды, төсек осы ғана болды. Сол күнде ішетін тамағы міне сімесі мен памперс күнде өзім алып беріп тұрамын. Анистар жаңа ішеді екен, иә? Өзім болсам жайтын балаларды қиналып өтіп орнынан суағы біз баратын жер жоқ, амал жоқ таныс деп отыр. Осы жерде шомылдырамыз біз. Осы жерде шомылдырамыз. Әкеңізге қарағанда сол қазір жақын болды ғой. Жақын айтады ғой, жақындағы туысқаннан алыстағы көршінің артық деген сол нәрсе. Жылы қарсы алды деп кешке таман көшіп келдік. Былай қарасаң бір үйден шыққандау. Әдетте адам баласы шаңырақ ішіндегіні сыртқа шығармай жасыруға тырысады. Бұл жол керісінше. Әке мен қыздар арасында қатынас шегін үйреткен. Сарыөзекте бәрі жақсы таниды папамды, мамам жақсы таниды. Ондай бұл пападан шығып қалды деп ешкім ойламайтын шығар. Енді үйде ғой, үйдегі әңгіме болып жатқанша постоянно міне ішіп алады. Азан тұрасы айқай шу, күндіз түн айқай шу, мен айттым тұрмаймын мен дедім. Мен Алматыға кетемін деп. Екі қыздан бөлек отбасында 4 бала бар. 3 қыз, 3 ұл. Ұзақ жылдар бойы артық дауыс шықпай мамыражай тірлік кешкен әулеттің берекесі аналары қайтыс болған соң нілдей бұзылды. Анам кеткелі бір басынан сипап қызым деп құшағын жайған емес, мен оны өзіне де айтқам әкемнің алдында. Суық болып кетті, иә, өзгерді. Солай болды жағдай жалпы. Білмеймін енді. Мен бір емес, бұл қуып жатқан бірнеше рет мен енді. Түнделетіп 4 баламен Айгерім Сарыөзектен Алматыдағы әпкесін паналап келді. Паналады дегені болмаса, өзі көлік жуып күнелтіп жүрген әйелде жағдай қайдан болсын. Адам өмір сүруіне рұқсат етілмеген аядай жерде енді 6 адам тұрмыс кешеді. Әкемнің ондай нәрсе күткен жоқ мында. Может, менен де күтпейтін шығар, мен қызым мынандай айтып жатыр мен туралы деп. Қосылған әйелі де несетін шығар, бүйет жаса, бетіп жаса деп. Туысқандарда айтқан ессіздің бала шағаны қайтесің, жібер деп, үйлен деп айтқанда өз ауыздарымен естігенмін. Сіздерге ашылып айтты ма мысалы, енді 60-тан асқан жасым бар, қартайып тұрған жоқпын, басқа біреумен көңіл жарастырамын дегендей? Айтқанда сол кісіні танимын, мен негізі сырттай танимын. Мен сестрамның енесінің туған жеңгесі күйеуі қайтыс болған, қыздарымен араласатын
қыздарым жақсылып, сол кісі мен істеген екен, көңілін қосқан екен. Жеткіншек Дархан мен Арайлым сабақтан қол үзгелі апта болды. Бар күндер аядай жердегі тар төсек маңында өтеді. Не жазып отырсыз? Жай просто. Мен 13-темін. Ауылда оқып жүрдім. Мен 1-ші сыныптан 3-ші сыныпқа дейін апам қолында өстім. 3-ші сыныптан 6-ші сыныпқа дейін мамам қолында қалада оқыдым. Одан ауылға көшіп кеттім. Дәл қазір сен атаң көріп тұрса, не айтасың атаңа? Үйтіп қатты ашуланбаса екен, үйтіп қайталанбаса екен деп тілеймін. Атаңмен достасып алайынсың ба? Көңілім қалды. 13 жасар қыздың айтқанын тыңдап отырып, өкінішке орай ауылдағы қазақтан туыстық кетті, бірлік кетті, береке кеткенін білуге болады. Біз міндетті түрде осыдан ары қаратай Жетісу облысының жаңа Сарыөзек жағына барып білеміз, ол кісіге не түрткі болды, қандай жағдай болды. Қазақта аманат деген сөздің қадыры бөлек, ұғымы терең. Мына қызды мама маған аманат тапсырған. Өткені қайтатын кезде екі ай мен қолымда тұрған ол кісі деген өзім қарағам. Бәріміз бірге квартирада. Осы қыз тасығына қысаған аманат деп ауылға кетті. Бір күн болды, ертеңгі кеш таман қайтыс болды ол кісі деген. Ештеңе жоқ. Аманаттаса, яғни аманаттың жолы ауыр дейді, сондықтан жүгі ауыр дейді, міндеті ауыр. Ары қарата осыны жеткіземін, осыған бір жақсылық көрсетемін деп сіз де есесіне жаңағы жігерленесіз, соған орай еңбек етесіздер. Атаның жамандай ұғымында келмейді, айтқан затымды алып беріп отырады. Атам түсіне алмай қоймын, атам өзгеріп кетті. Атаң менен сен 16 жасқа толып қалдың ба? Бір жігітше екеуің бір ер азаматпен ер азаматша сөйлесіп көрдің ба? Жоқ. Өйтіп сені тартпайды? Айттың ба атамыңыз не деп? Айтқан бір екі резінің атауын тыңдап тағатқан жоқ. Апайлар хабарласқан ба, олар тек қана бір 5 күн өткесін, бір аптадан хабарласқан ба? Жоқ, маған хабарласқан. Сынырман мен құлқат жас кеткен болатын, бірақ өкінші көре осындай жағдай болғандықтан мектепке әлі бара алмадық, ешқайда шығып жатқан жоқпыз. Дүйсенбіде жете алмадыңыздар одан бері, бір апта өтті. Бір апта бала сабақтан шамасы бір 10 күндей мектептен қалып қалды, білім алмай жатыр уже. Енді міндетті түрде ол қандай жағдай болсын, ересектер арасында ол бір бірімен біріккенше бәрібір баланың сабақтан қалуы дұрыс емес. Енді не дейміз бұндай жағдайда, өз әкесінен жылу таппаған адамдар мінекей айдалада автожуудың ішіндегі міне мынадай қазақтың келіншегінен пана тауып отыр. Сізге рахмет, осындай адамгершілігіңіз үшін, адалдығыңыз үшін міндетті түрде бұл іске біз нүкте қоюымыз қажет. Мынандай жағдайға келмесін деп егерде әкелері деген алимент төлеп отырса ай сайын деген Халибек Сырым Альбекович Талдықорғанда тұрады қазір басқа отбасымен. Балаларына төлемей жатыр? Төлемейді. Жағдайын бәрін түсіндіріп едім, өзің шеше ол бәрін деді. Мен қатысым жоқ деді. Қанша сома берешек? 16 негізінде бір 200 мыңдан асады, 200 мыңдан да асады. 300 мыңға жоқ теңге. 300 мың теңге болса да дәл қазір сіздердің бір жамауларыңызды жамайды ғой енді. Міне осындай жағдайда үстіне бір соққы болып жатыр. Міндетті түрде біздің бағдарламада заңгер бар, сот орындаушы бар, алимент өндіру жағында қарастырамыз. Бүгін біз заңсыздыққа жол жоқ деп емес, адамгершілік қайда деген мінекей қағазымызды ұстадық. Автомойкадан шыққан бетте жүріңіздер. Міне, Жетісу облысы Сарыөзек, яғни қара шаңыраққа келдік, иә? Құмайтын шығар деп ойлаймын енді. Кішкене ашуға берілген шығар. Амансыз ба? Жүгіре ғой аттаға, амандасамыз. Бала шағаларыңыз келді. Сәлеметсіз бе? Атама кім ол? Танисың ба? Сағындыңыз ба? Бүгін амандастым. Шешең айтып амандаспа деп едім. Бәрін бірге жинап таң атпай қуып жібергеніңіз рас па? Таң атпай емес, сағат жетіден алдым, сегізде ме, тоғызда кетті ғой. Неге? Үйді қарасам қарамайды. Мына қыз машина жуанып тұрмын, кетті алып ақ қой. Мына қыз жатыр бүйтіп. Хоч лежат. Не болып? Королева болып. Ана қыз ана. Енді ақыр алып бердім, телефон айтамын. Екінші бала туды. Бірінші баласының әкесінің атын айтпайды. Мынаның әкесін білмеймін. Руын да білмеймін.
Маған деген көңіл жоқ. Кешедер қатқаным мен маған деген көңіл жоқ. Мынандай кішкентай әлдейлердің не кінәсі бар, мысалы, қазір далада жүретіндей? Әкесін табу керек, әкесін табу керек. Алимент алмайды. Бұл қалай ертең өседі? Ертең мен кім біледі, 5 жыл ма, 1 жыл ма өліп қалам. А сонда мұны кім асырайды? Әкесі керек, екеуінің әкесі екі кісі. А сонда мен не айтпауым керек па? Ел жұрттан бетінде уже айтамаймын ешкімге. Қыз бар да, ешкімге айтып, ешкімге айтамаймын. Ұялам барғанда айтуға да қыз десе. Мен не айтып отырмын? Кеше. Мә, папа өтірік айтпаңызшы, қойыңызшы, папа. Төбеде құдай тұр ғой, өтірік айтпаңызшы, папа. Қос қыздың балалары осы үйде туып, осында өсті. Да, үйлеріңіз салқындау екен, көмір от жағып жатсыздар ма? Күніне бір жағасыз, иә? Көмір бар ғой. Бар көмір. Бар, бала жоқ болған күн бір мезгіл жағамыз. Саламатсыз ба? Ал сіз кім боласыз? Мен Мәйкемін. Тек үй жинап емес, мына кісімен кішкене қарым қатынас. Иә, араласып жүрміз ғой, енді араласып жүрміз. Міне, сіз келгелі бізден береке кетті де, сіздің айтуыңызбен осы балаларды қуып шықты дейді. Құдай. Айтыңызшы, өзіңіз айтсыңдар. Ой, қыздар ұят болады, үйтіп айтпаңдар. Үйтіп айтпаңдар. Мен өтірік айтпаймын еш уақытта. Үйтіп айтпаңдар, болмайды. Болмайды. Сиымыз кетеді. Мәкен апамыз осы ауылдың байырғы тұрғыны. Қыздардың марқұм анасы Жамалмен аралас құралас болған. Бұл әулетпен туыстық қатынасы да жоқ емес. Ағаларым осы жерде телевизор көреді. Мына жерде мен бала шағаммен. Мына жерде сіз жаттыңыз, иә, отбасымен, аха. Кір жуамыз, кір жуамыз. Аха. Мынау тағы бір бөлме. Аха, бұл жақта не істейді? Аха. Кір жуасыңыздар, үйдесіздер, бүйтесіз. Әкеңіз қайда жатады? Әкем анаға сіздер қайда вовремя келдіңіздер? Мен тазалап ақтап көріп едім, қап қарасын. Қап қара болған. Кешке дейін әлгі машинаға мен бетіне ертеңсін тұрып. Ойлағым атаң сағынып келіп қазір құшақтап бір амандаса ма деп едім, Дархан екпен ғой. Қайдан айтып қойса уже айтып қойған. Папа мен ішке үйреткен жоқ. Арай әлі сағынып отыр, иә? Атаң қызысың ба? Иә. Иә, бұл менің қызым. Әйеліңізбен қанша жыл өмір сүрдіңіз? 50 жыл. Жақсы адам болатын, өте жақсы адам болатын. Маған мынандай 8 бала тауып берді. Папа, қараңызшы. Осы сізге керек па, біреудің үйін жиіп осынша жасқа келгенде? Енді қайтемін. Тамам жоқ төлейді. Төлей ма? Төлейді. Қанша аласыз? Көп алмаймын ғой мен. Білмеймін енді. Кешіру керек қой әкені. Әкелеріңе жандарың ашымаса мен білмеймін. Мен тағы да айтамын, сіздің көзіңізді айтамын. Иә, сізбен қосылғалы папа бізге сұрып кетті. Мен тағы да айтамын. Тұра тұрыңыз, мен айтамын, жаңа ешкім сөзін бөлген жоқ. Сен көрген жоқсың, мыңқылдамайды. Ойбай. Өзің айтпа. Альбина өз сөзін айтты. Саған онда әке керек жоқ балам демесең. Жоқ, сіз де маған керек емессіз. Жоқ, мен енді әкем ғой, өзімді осындай әкеп шылдатып, әкеп қаққан, осы мен баққан әкем ғой, мен ондай ештеңке демеймін ғой. Мен кешіремін. Өзі аман, дұрыс жүрсең болды, ана Алматыға барып тағы бірдеңке бүлдіріп жүрмін деп. Мен соны неге уайымдаймын. Біз әлі мектепке барамыз, полицияға барамыз, және осыны мәселенің кімнің шынында да кінәлі екенін жаңа оқиғаларға арғартай не болатынын анықтаймыз. Ал сізге амандық, ауырмаңыз, сырқамаңыз, бірақ әлі де ойланып, негізі балалар әкесінің қасында, әкеге қыздар қарап, қыздардың жанында тұрғанға не жетсін, аман болыңыздар. Осылайша үйден бекініп шыққан қыздардың алдынан Алматы емес, үлкен әпкесі шықты. Мен туған сестрасы болам бұлардың. Жалпы мына сағынғандықсың ғой, өзімен сүйісіп қалыңғай сестра деген сияқты сіңілдермен. Мен потомсын ол деген олар, мен бір кешірім сұрамас, мен апа үлкен басым кіші түсіремін. Өкпелісіздер ма, жалпы не жағдай болды айтыңызшы? Өкпелі ме бол, ана қыз жоқ, мына қыз ватсаппен, маған ватсапқа жазған, содан өкпеледім мен. Бір отбасында айналдырған үш қыз Шаян, Аққу және Шортан болып тұр. Біреу бір сіңліге жете алмай жатыр, біреу әпкеге жете алмай жатыр. Міне араларыңыз бір 30 сантиметр, бір бірігіп, бір жаңағы құшақтап, бауырмал болу, бүйтіп енді мейірім беру сондай қиын ба? Енді өзі енді келіп құшақтамаса мен камешен түскен кезде мен неғып мектеп кемен? Ал сібермейді, ал сізді дәл қазір сестраңызды бетінен сүйіп құшақтауға намыс? Өкпе қалып қалған. Өкпе бар, ал сізде? Мен болды бір, мен андай не істемеймін, көз жасым өсіп, мен айттым ба, болды. Ата демекен күреңбел қазақ орта мектебі дейді. Көзіңе оттай шұрады ма? Жоқ. Ал енді екі апта сабақта болған жоқсың. Не дейсің қазір мұғалімдерге?
Kanca hafta buldu balaların sabahta bu mağala? Ağpan ayının 17'sinden. 17'sinden bastan ya? Alıp gitti ya, sonradan gitti. Sonradan 20'sinden bastap ko. Düşen bugün. Balalardı 2 hafta boyu bilimsiz sabahsız kalan izlemediğinizdir. Kim izliyor ki bir yerde? Hayır izle bildiğinizdir. Şapa balatları o. Kanı mermek var. Kim aydın? Biz дүйсенбі күні 17-сі күні пятница, жоқ, 17-сі күні пятница алып кетті, суббота воскресенье болмайды, понедельник күні ол 20-сы болды. Сіздер деген жақында 3-4 күн ғана звондадыңыз, оны алдында сіздер звондамадыңыздар. Атасы енді айтты, балалар сол Алматыда оқиды деп айтты. Одан кейін енді уже ровудеге біз идеямен бардық. Ал енді қараңыз, сіздер білдіңіздер бұлардың сабаққа бармағанын жай ғана Алматыда жүргеніне. Көршіп қонып әзірге жағдай болған жоқ. Енді екі апта қалып қалды программа мектеп бағдарламасынан. Ол не болады? Оны бір өткізу, онлайн тапсырма, оны біліп тұрып берген жоқсыздар ма? Оны онлайн тапсырма енді біз берген жоқпыз. Күреңгіл мектебінде оқушы көп емес. Бір үйден екі баланың апта бойы сабаққа бармауы ешкімді селтеткізбеген. Біздің мақсат дау емес, бала мен ата-анаға да оңтайлы шешім шығару. Біздің қолымыздан келетіні, егер анасы көніп осы Күреңгіл мектебінде екі баласын оқытатын жағдай болса, біз және анасының тұратын жерін ел болып, жұрт болып, жәнегі табуға, бұдан кейін арнайы білім болмаса да, осы мектептің қабырғасы болсын, басқа сала болсын, бір тұрақты жұмыс табуға, ер азамат ретінде қолымыздан... Ер азамат ретінде қолымыздан келген еден жуу болсын. Сіз оған көмектесуге дайынсыз? Көмектесуге дайынбыз. Біздің басты миссия заңсыздыққа жол жоқ дейміз, иә? Жақсы. Сіздің ауылыңызға іс сапармен келіп қалдық. Сұрақ қояйық па, жоқ өзіңіз бастайсыз ба? Дархан осы ауылдың жасөспірімі. Мен шет жағасын естідім. Неге Алматыда жасөспірім, осы жердегі екі жасөспірім Алматының автомобилисінде өмір сүріп жатыр? Бұл, значит, мектеп мұғалімі бұл баланың жаңағындай қолхат жазып алып кеткеннен кейін сондай оймен жаңағындай неден кейін, наверное, бізге хабарламады уақытында. 10 күн қатарынан себепсіз қалса, біз баланы есепке алып және ата-анасын баланы оқыту жөніндегі міндетін орындамаған үшін жауапкершілікке тартуымыз керек. Ауданда 5 мектеп бар. Оған бөлінген жасөспірімдер инспекторы 4-ті. Сонда уже ата-ана онан айыруға тура келеді. Бала үйден кетіп емес қой. Ол бала тастап кетіп жатқан жоқ, ана құқығын айырады. Сабақтан оқып қоясыздар ғой, сабақ. Мен түсінбеймін үсті. Анасы құқығын айырды, мен алқаш қой бәрі көшеде жүрмін ба? Или мен темекі ішемін ұстап алдым. Мен алқаш көріп тұрсыз ба? Сабақ көріп көрсін. Алқаш қой ұстап тұрмын ба мен? Оны сүйді. Тұратын жерім жоқ деп отыр да? Енді бұл кісінің қазір емшектегі баласы жоқ. Емшектегі баласы жоқ, мүгедектігі жоқ. Бұл кісіге осы Сарыөзек ауылында не болмаса басқа жерде жұмыс істеп, ақша тауып, пәтер ақысын төлеуге не кедергі сізге? Күнделікті мен мына ақшадайын баласын, мен күнделікті екі күн бірде смес қамбыз. Жоқ, бұл кісі өзі 18-ге толған адам ғой. Бұл кісі өз баласына не жауап береді ғой? Қайда тастайды баласын? Қайда тастайды бұл баласын? Қайда тастайды? Түсінесіздер ма сіздер? Жоқ, бұл кісінің баласы сіздің өзіңізге қатысы жоқ қой. Мынаның баласына жағдай жасайын деп сіз өз балаларыңыздың білімі мен өмірін қатерге. Сіз қазір айтып отырсыз ғой. Заңның аты заң. Ана құқығынан айырмаса да Альбинаға ата-ана міндетін дұрыс атқармаған үшін айыппұл салынып, хаттама толтырылды. Әрине, бұл жерде анасы ғана кінәлі деп айтуға болмайды. Оның әкесі де бар. Әкесі де әлі ата-ана құқығынан айырылмаған. Сондықтан әкесі де өзінің ата-ана құқық міндеттерін орындау керек екенін түсіндіруге болады сол комиссия. Осы жерде көмектеспесе әкесі де жаңағы жауапкершілікке тартылады, иә? Әкесімен сөзге келіп, есесіне қос баланың өмірі мен біліміне қауіп тудырған Альбинаға заң қатал. Балаларды хабарсыз 10 күн сабақтан қалдырды. Алматыға қайтса, ювеналдық полиция алдынан шығады. Сарыөзектегі түсірілім аяқталғанша мінекей кеш қарайды. Бүгінгі кейіпкеріміздің алдында екі таңдау тұр. Егер олар 4 бала 2 ана осы ауылда қалса, онда жалдамалы тегін пәтер ұсынылады. Сондай ақ екі әйелге атаулы әлеуметтік көмек жалғызбасты ана ретінде толтырылады. Жұмысқа орналасады және мемлекеттік грант беріледі. Барлық тиісті әлеуметтік жағдайлар жасалады. Егер олар Алматыға кететін болса, онда автомойкаға барады. Ал ертеңіне ана баладан, бала анадан айырылады. Заң солай. Міне, араға апта салып, біз Сарыөзекке қайтадан келдік. Алматы облысы Талдықорған маңындағы Сарыөзек қаласы. Байқасаңыз, бұл жолы Альбина, Айгерім және де кішкене Балапан, Адиля, Адина, иә? Балалардың аттары да өзі бір. Жүре ғой. Иә. Жалпы
Kasımda bilim bölümünün başçılığı osı yerdegi arnayı oku bilimden gelip otur. Desi de olar adamgerçilik için jandar aşıp arnayı sizlerge baspana tapdı. Endi bäriniz bir-birinizden ajıramay birge turatın bolduñızdar jäne jarty jıl boyu tegin. Arqartay bäri jaqsı bolsa sizlerdin kamqorlık körsetin jandar köp. Тегін баспана жұмыста табылды. Мектеп бұл үйге тиіп тұр. Ең басы сіздерге рахмет. Алланың қолдауымен бірінші осындай баспана тауып беріп жатқанына, жақындар тауып бере алмаған, көмекті қол созып жатқан білім бөліміне рахмет. Сіздерге де дамайсыз. Рахмет. Ең басы балалар әйтер сабақтан қалмай, сабақта үзілмес болды. Өйткені қанша күнде біз кәдімгі 15 күнге сабақтан алды, білім сұрап қалды. Осылар үшін жүгірдік қой, талай жерге бардық. Көмек қолын созатындардан сұрадық. Аллаға қараған адамдар көмек қолын созып жатыр. Атайын алып қазығын тапты. Қыздар мен туған әкесінің үйін бір көше бөліп жатыр. Иә, әке жоқ болса, асқартау бар болса, кейде бағасын парқын білмей жатамыз. Дегенменде бұл бүгінгі бағдарлама біздің миллиондаған көрермендерге тек қана сабақ болуы тиіс. Ең бастысы мен ойлаймын, тәрбие тал бесіктен және бір-бірін іздеген қатынас, иә. Қазіргідей онсыз да қоғам сұрқия, сұр болып, адамдардың заманның бәрі түрлі жағдай болып жатқан кезде, ең құрмаса туыстар бір-біріне мейіріммен қарау керек, себебі адамгершілік әркез болу тиіс. Ал енді ең басты мәселе бізде дау-дамай шешілді. Міне бір аптаның ішінде міне жалға бір үй таптық. Бізде міне Саразек ауылымызда өздеріңіз білгендей бәріне мәлім квартира табу өте қиын. Себебі енді ауыл кішкентай болып тұрғаннан кейін, бірақ біз таптық, себебі басты мәселе бізге балаларымыз мектепке келу керек. Содан кейін атаулы әлеуметтік көмек бере аламыз. Оның сыртында жеке кәсібін ашам десе, қазір қайтарымсыз гранттар бар. Онлайн түрде оқиды. Содан кейін бизнес жобасын жасап, соны қорғағанына байланысты комиссионда қаралып оның бәрі. Дұрыс шешім табу болса, өз кәсібін ашуына да болады. Ол жан екі баламен атаулы әлеуметтік көмек алу мүмкін, иә? Мүмкін. Мұндай жағдайда әбден мүмкін. Ондай жағдайда атаулы әлеуметтік көмегін алып жүріп, және де жаңағы оқуын оқиды. Ол Альбинаның жанында жаңа сіңілісі бар. Өкінішке орай оның кішкентай 3 айлық және 3 жасар баласы бар. Ол ветеринар екен білімі. Енді біздің ауданда да ондай мамандықтар бойынша жұмысқа алуға болады. Жаңағы не жұмыспен қамту арқылы ветеринарияға жұмысқа тартамыз. Осылайша 10 күн бұрын өмірде шешілмейтіндей көрінген дауларға нүкте қойылды. Бұл отбасы аяққа тұрып алғанша мектеп тарапынан толық әлеуметтік көмекті директордың өзі қамтамасыз етпек. Ең бастысы Аллаға шүкір үйіміз бар. Енді балашам қасымда болып, мектеп жақын. Сіздерге де рахмет. Енді даудамайсыз бәрі тыныш болады, сізге уәде беремін. Даудамайсыз өмір басталды. Басталды. Жаңа үй, жаңа жер, ескі мектеп. Иә. Аха. Ең бастысы бәрі тыныш болсын, иә. Тыныш аха. Автомойкадағы 6 адамның өмірі мінекей осылайша өзгерді. Жұрт бар жерде жылу бар. Және қазір жақсылықты жаныңдағы адам емес, жат жасайтын болды. Өкінішке орай. Кішкентай ғана бөбек үйде анасы қарайды, ал екінші бүлдіршін бақшаға барады. Екі оқушы бастысы жақын жерде мектепке барады жылы үйінен. Ал екі анаға қатысты барлық әлеуметтік көмектер тізімге алынды, және қазір рәсімделуде. Сарыөзекке Наурыз келді, енді мұнда дау болмасын.